Қамкөңіл жандар қоғамнан шеттетілмеуі тиіс. Ордабасы ауданының прокуроры Нүркен Қосбаев аудандағы мүмкіндігі шектеулі жандардың жұмыспен қамтылу жайын зерделеді. Жұмыс берушілердің 3% мүгедектерді жұмыспен қамтуға міндетті. Алайда тексеріс барысында көптеген мекемелерде бұл меженің орындалмай отырғаны белгілі болды. Қазақстан Республикасы халықты жұмыспен қамту туралы заңының 7-ші бабы 5-ші 2-ші тармақтарында жергілікті атқарушы органдар қамкөңіл жандарды жұмыспен қамту тәртібі тайға таңба басқандай нақтыланған. Сондай ақ жергілікті билік мүгедектердің мүмкіндігін молайту үшін арнаулы жұмыс орындарын ашуы қажет. Осы тақырып жан-жақты талқыланған жиын соңында аудан прокуроры арбаға таңылған бірқатар азаматтардың үйіне барды. Олардың тұрмыс-тіршілігімен танысты. Аудан прокуратурасының атынан мұқтаж жандарға қол арбалар үлестірді. Біздің бүгінгі дәурен өзіне келіп көңіл бөліп кетіп отырғанымыздың енді бүгінгі мерекеміз білесің да, мұқтаж жандардың арнайы күні, сондықтан енді біз жалпы прокуратура органдары мұқтаж жандардың құқықтарының қорғалуына үлкен мән береді. Солай да енді мұқтаж жан болдығын екен деп, ол қоғам оны ұмытып тасталып кет делінген жоқ. Бізде мысалы арнайы заң талаптары барды, сондықтан біздің Ордабасы ауданының өзінде 7400-ге жуық жұмыс орны болса, соның заң талаптарына сәйкес 3% именно осы жаңағыдай мұқтаж жандарға жұмыс орны берілу керек делінген. Сондықтан қазіргі таңда сәл енді өзің келіп жұмыс бос отпай жұмыс істеуің керек. Сондықтан ол жөнінде біз көмектесуімізге дайынбыз.